Нұротан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек партия жоспарларымен бөлісіп, праймериздің маңыздылығын түсіндіру мақсатында Алматы облысына келді. Қапшағай және Талдықорған қалаларында болып, тұрғындармен кездесіп, партияның жаңа стратегиялық міндеттерін жеткізді. Сондай-ақ өңірдің әлеуметтік жағдайымен танысып, білім саласындағы реформалардың жүзеге асырылуын, оқушылардың қажетті компьютер және ғаламтор байланысымен қамтылуын пысықтады. Алматы облысының алдағы 5 жылдағы даму бағдарламасын бағамдап, партиялық праймериздің басты мақсаттарына тоқталды. Осы бағдарлама аясында, осы қиын жалдарда, мен ойлаймын, енді 5 жыл, сарапшылар да соны айтып отыр, келе жатқан 3-5 жыл өте қиын болады, біз дағдарыстан шығамыз. Соған қарамастан, үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан, жергілікті бюджеттен осындай қаражат болып жатса, мынандай үлкен шаралар жасалады.